Бала тәрбиесіне немқұрайлық танытып, олардың өміріне қауіп төндіретін атана тиісінше жауапқа тартылу керек. Кәмелетке толмағандардың істері мен олардың құқықтарын қорғау комиссиясының кезекті отырысы өтті. Онда заңға сай өз міндеттерін орындамай жүрген атаналардың ісі қаралды. Бала өміріне салғырт қараған атананың құқынан айырылу қаупі бар. Отырыста бала тәрбиесінде міндетін орындамай жүрген ата-аналарға қатысты бірнеше іс қаралды. Оның екеуінде ата-ананың құқынан айыру жөнінде сөз болды. Алғашқысында ішкілікке салынған жалғыз басты ананың мәселесі көпті алаңдатты. Бұл азаматша ұлына тәрбие беріп, жағдай жасалмағаны баланың мінез құлқына теріс әсер ететіні үшін мамыр айынан бастап есепке алынды. Өзі ресми түрде жұмыссыз, оның үстіне ішкілікке салынып кеткен. Көршілердің тарапынан шағым жиі түседі. Екі рет тыныштықты бұзған үшін әкімшілік шарада қолданылды. Біз анасының мұндай салғырттығы баланың өміріне, оның тәрбиесіне теріс әсер етеді деп ойлаймыз. Анасымен бірнеше рет профилактикалық кездесулер өткізілді. Алайда өз үшін дұрыс шешім қабылдамады. Аталған жайттарды ескере отырып, анасының ата-ана құқығын айыру керек деп ойлаймыз. Бұл жайтты мектеп директоры да растап отыр. Иә, біз жаз бойы бұл отбасымен тығыз байланыс орнаттық. Үнемі бақылауымызда. Бірнеше рет үйінде ішімдік ішіп отырғанын көрдік. Түрлі жағдай болып жатыр айналамызда. Өзіңіз ойлаңызшы, кішкентай бала үшін мас бүгде адамдардың қандай қауіп төндіретінін. Анасы түсіндіру шараларынан нәтиже шығармайды. Меніңше бұл кісіге қайта-қайта кешірім бере берудің қажеті жоқ. Баланың өзі өте тәртіпті, сабағын үлгер оқиды, оқушылармен де араласады. Баланың анасы өзінің ішкілікке салынуын күйзеліспен байланыстырып ақталмақ болды. Наркологиялық диспансерде есепте жоқ, алайда алкогольге тәуелді екенін мойындайды. Емделуге де қарсы емес. Әкесі болса өзінің отбасы бар дегенмен ұлын қолына алуға қарсы емесін білдірді. Бастысы ана мен баланы ажырату емес, жасөспірімнің болашағы маңызды. Сол себепті оның да пікірі тыңдалды. Ол анасынан айырылғысы жоқ, әкесімен байланысын үзбегенмен бірге тұрғысы келмейтіндігін жеткізді. Түйткілді мәселенің соңы былай шешілді. Большинство членов комиссии за то, чтобы вас лишить родительских прав. Потому что уже это не раз повторяется. Но с учетом того, что мы уже заслушали Азамата, тех Азамат үшін, Азаматтың сабағы несі үшін, біз сізге последний предупреждение береміз. На исправление 6 месяцев. Но не дай Бог, будем с одним условием, но будем еженедельно вас посещать. Будут посещать инспектора, школа, классный руководитель, психолог. Алда уақытта бұл отбасы қатаң назарға алынады. Анасына да үйде балаға қажетті жағдай жасау міндеттелді. Оның үстіне тез арада емдеу шараларын бастау қажет. Егер тағы бір мәрте бұзушылық анықталса, бірден ата-ана құқынан айыру туралы нақты іс қаралмақ. Екінші қаралған мәселе де осы тектес, бірақ бұл жерде бүтін отбасы үш қыз тәрбиелеп отыр. Ата-ананың екеуі де ішімдікке әуес. 2017 жылдан бері қолайсыз отбасы ретінде тіркеуде тұр. Екеуі де алкоголь ішіп, жиі ұрыс-керіс шығарады. 2017 жылдан бері наркологиялық диспансерде есепте тұр. Талай рет профилактикалық жұмыс жүргізілді. Нәтиже жоқ. Қазір үш қыз тәрбиеленіп отыр. Бала үшін болса да емделгісі келмейді. Қайта-қайта ішіп, себепсіз ұрыс-керіс шығаруы, ұруы балалардың психологиясына теріс әсер етіп жатыр. Балалар кәмелетке толмағандықтан бірнеше мәрте аяла орталығында да жатқызылды. Осы жайттарды ескеріп, нақты шара қолдану керек деп ойлаймын. Бұл арада да барлық тараптың бере жауабы тыңдалды. Мәселе жан-жақты талқыланды. Балалардың айтқаны да ескерусіз қалмады. Әкенің ішімдікке сылқия тойып, анасына қол жұмсауы шегі жоқ жанжалдан олар да шаршады. Ата-анаға қатысты комиссия мынадай шешім шығарды. Дети остаются с вами, но мы инспектора, администрация школы будут еженедельно вас наблюдать. Я согласна. Асхат, сізді біз әкелік құқықтан айырамыз. Енді үйге бармайсыз. А чем лучше? Лечевать? Летай, Масхата, мы лишаем от родительских прав. Вас на амбулаторном лечении отправляем. И он домой должен ходить? Да. И запрещаем ходить домой вам. А семья кумикистуас? Нет, они мои. Да, ваши. Чем объяснить? Чем объяснить? Хорошо, я вещи только заберу и все. Бала тәрбиелеу құқығынан айырылмаймын десе әлі де кеш емес. Ол үшін ішкілікті қойып, өзін жөнге келтіруі тиіс. Ал балалардың анасы міндетті түрде ем алады. Жағдай ушықпас үшін мектеп пен тәртіп сақшыларының назарында болады.
Жалпы адам құқы бала құқын қорғаудан басталады осыны ескерсек, әр атана бауыр еті баласының жақсы тәрбие алуына, оқып, дұрыс тұлға болып қалыптасуына ерекше көңіл бөлуі қажет. Жансая Әбдікарым, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.